Бет ашық құдықпен қазған арыққа түсіп кеткен көліктер. Ұлжандықтарға үйреншікті көрініс мынау. Бұл мердігер мекеме келтірген кезекті кесір дейді аудан тұрғындары. Айтуларынша, бірнеше көшеге су және кәрі жүйесін тартқан компания жолды қалпына келтірмей кеткен. Алатау ауданы бәрін қазып тастады, орнын жаппады. Осы қоятын талабымыз осы. Осыны жөндеп, жақсылап бізге жауап, жолын салып, орнына қойып берсін. Міне шырпыр етіп, жазбаған жеріміз бармаған жеріміз жазбаған қатымыз жоқ. Әр орган инстанцияларға жазамыз, отписке келеді. Мынау 5 жыл болды осы біздің көшеміз бірінші шетте ой шұқыр, машинелер бомба түскенде жаңағы ритвиналарды. Ой шұқырларды айланып өтеміз деп талай қағып кететіндей жағдайлар болып жатыр. Онсыз да тар екі шетті кемірілген трассаға сыймаған көліктер амалсыз қарсы жолға шығуға немесе шұңқырға түсуге мәжбүр. Бірнеше жылдан бері қиындық көрген тұрғындар ақыры орталық су құбыры желісіне де не кәріз жүйесіне де қосылмаған. Аудандық коммуналдық шаруашылық бөлімінің жұмысы да тұтынушыларды қанағаттандырмайды. Қоқыс та күрделі мәселелердің бірі. Тазалық мекемелері тұрғындарға таласып кезек-кезек теңге талап ететін көрінеді. Епі қарлығашқа бір төледі, енді епі сапар сотқа беріп, екінші рет төлеп тұрып жатыр. Одан кейін енді үшінші компаниясы болды. Олар енді әлсекемен тағы ақша қойып жатыр, а бірақ мусорды ешкім шығармайды. Одан кейін өз күшімізбен көршілер жасағанбыз. Одан кейін теплотрасса жүргізді. Ол жүргізді 2 жыл болды, оны қосқан жоқ, оны ешкімге пайдалануға берген де жоқ. Содан кейін қазыста мына жерде бұл поликлиникаға 23-ші поликлиникаға құрылысшы поселкесінен келеді. Сария бастаудан келеді, қаншама күнде қалып келеді, шаңырақтан келеді осы жерге. Мына жерде елдер өте алмайды, жүре алмайды, батпақ. Ал аудан әкімшілігінің қызметкерлері ұлжандықтар қанша ұрандаса да тұрмыстық түйткілдер тек келер жылы ғана шешіледі деді. Толық 8 шақырым ұлжан бір ықшам ауданын толық қамтамасыз етеді. Ол жерде кешенді түрде жаңағы айтып өткендей жаяу жүргіншілер жолы бар, көше жарығы бар, арық жүйесі бар, толықтай Ұлжан бір ықшам ауданын қамтамасыз етеді. Ол қазылған асфальтті қалпына келтіру бойынша да жаңағы басқармаға ұсыныстар берілді. Келесі жылдың бюджетінде орташа жол жөндеу жұмыстары кіргізілетін болады. Ол да қарастырылған, ол да жобада бар. Алатау ауданы коммуналдық шаруашылық басқармасының дерегінше соңғы жылдары 2 миллиард теңгеге Ұлжан 1 және Ұлжан 2 ықшам ауданында 18 шақырымнан астам су, 26 шақырым кәріз құбыры тартылған. Ал қалтарыстағы көшелерді толықтай болмаса да бірнешеуі түн қараңғысынан шығару жуық арада шешілмек. Әмірболат Құсайынұлы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.